Асты сынап мінеме. Бірде Ібліс Хақ тағаланың әділдігін сынамақ болып: «Уа Алла, сен әділетті шеберсің, дүниеде бар заттың орнын белгіледің, артық кеметпедің, әділдігіңде шек жоқ. Бірақ жерге қазық қағылғанда оның орнындағы топырақ қайда кетеді?» деп сұрайды. Алла тағала: «Кімде-кім біреудің үйінде мейман болып, берген асын жемей тыжырынып, астамсыса, соның аузына құйылады» дейді. Мейман риза болса ше? Онда қонаққа оң қабақ танытпаған үй иесінің аузына құйылады. Үйдің иесі де қонақта риза болса ше? Онда қазықтың орнындағы топырақ сенің аузыңа құйылады, депті Құдай. Ібліс аузынан қағынып жүгіре жөнеліпті. Содан бастап адам алдына келген асты сынап мінемейтін болыпты. Бұл оқиға желісі 2008 жылы болған бір оқиғада расымен хикаядағыдай өрбіген екен деседі. Бағжан есімді діндар жігіт айналасындағы жұртқа: «Қаралы үйден ас ішпеңдер, асында белуардан келетін қан болады, өлік шыққан шаңырақтан дәм татпаңдар» деп ескертіп жүреді екен. Бір күні ол марқұм болған бір кісінің қабірін қазуға барыпты. Түс мезгілі болса керек, марқұмның туыстары қабір басына ас апарып береді. Шағын дастарханда қабір қазушылар түстеніп алмақ болады. Бағжан: «Қаралы үйдің асын жеуге болмайды» деп насихатын қайта бастайды. Бірақ оны тыңдаған ешкім болмапты. Қарны ашқан жігіттер асқа бас қояды. Бағжан біразға дейін алдындағы асты сынап мінеп отырыпты. Бір уақытта астың иісі мұрнын жарып әбігерге түсіреді. Тамақ жемейін десе қарны ашып барады. Жейін десе алдында айтқан сөздері бар. Тізесін бүгіп дастарханға жақындайды да: «Жарайды жігіттер, наннан үлкен емеспіз, кішкене ауыз тиейін» деп бір жапырақ нанды аузына салғаны сол екен, баж ете қалыпты. Сөйтсе нан арасында ара жүр екен. Ол Бағжанның тілін шағып алады. Не істерін білмей байбалам салады. Жігіттердің бірі: «Тіліңді ара шақса ісініп өліп қаласың, дереу аузыңа топырақ толтыр, ісігі қайтсын» дейді. Бағжан жата қалып топырақ жұтады. Сол жолы Құдай сақтап тілінің ісігі қайтыпты. Бірақ оқиғасы ел арасына күлкі болып тарайды. Кей кісілер Бағжанның топырақ жұтқанын Ібліс пен Алла арасындағы әңгіменің бір мысалы деп түсіндіреді. Содан бастап Бағжан азалы үйдің асын сынамайтын болыпты. Мұхаммед пайғамбар заманында да тамақты сынап мінеуге қатаң тыйым салыныпты. Бірде Әзіреті Әли жорықтан келе жатып бір кедейдің үйіне түседі. Ол ботқа пісіріп отыр екен. Әлиді көріп құрақ ұшып дастархан жаяды. Дастарханның әр жері жыртық, жұпыны екен. Әли жауынгерлерімен дастарханға жайғасады. Кедей қысыла қымтырыла ботқасын ұсынады. Суға піскен ботқа дәмсіз екен. Әли асқа қол созар алдында қылышын қынабынан суырып дастарханға қояды. Оның зұлпы қары қынабынан бір шықса, кәпірдің басын шаппай қайтып қынапқа салынбайды екен. Бәрі үн-түнсіз ботқаны жей бастайды. Асқа бата жасалып сыртқа шыққан соң әскерінің бірі: «Қылышты не үшін шығардыңыз? Біреудің басын шаппай қынапқа қайта салмаушы едіңіз» дейді. Әзіреті Әли: «Кедей бар ынта ықыласымен ас ұсынды. Жұпыны болса да дастарханын жайды. Қабағымызға кезек-кезек қарап бәйек болды. Егер біреуің күпірлік етіп асты қорсынғандарыңда үй иесінің көңіліне қаяу салар едіңдер. Оған жол бермеу үшін қылышымды шығардым. Сендер қылыштан қорқып ас жедіңдер. Мен кедейдің көңілінен қорқып ас жедім» деген екен.